Рахмет, Жанар. Армысыздар, құрметті әріптестер. Орталық коммуникациялар қызметінің ақпараттық алаңында баспасөз конференциясын тікелей эфирде бастаймыз. Добрый день, уважаемые коллеги. Мы продолжаем прямую трансляцию с информационной площадки службы центральных коммуникаций. Сонымен бүгінгі баспасөз мәслихатының тақырыбы балалар жылын ақпаратты қолдау шаралар туралы. Тема пресс-конференции об информационной поддержке в рамках года детей. Еліміздің бас медиа алаңының құрметті спикерлерімен таныстыра өтейін. Баймулдинов Қайрат Дүйсенбайұлы, Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрлігі жастар және отбасы істері комитетінің төрағасы. Ысқақов Қанат Жұмабайұлы, Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің ақпарат комитетінің төрағасы. Қош келдіңіздер, құрметті спикерлер. Алғашқы сөз кезегі Қайрат Дүйсенбайұлы өзіңізге беріледі. Рахмет үлкен. Қайырлы күн, құрметті брифинг қатысушылары, бұқаралық ақпарат құралдарының өкілдері. Өздеріңізге белгілі, мемлекеттік басшысы 2022 жылы балалардың құқықтары мен мүдделерін қорғауды қамтамасыз ету мақсатында балалар жылы деп жарияланды. Бірінші кезекте мемлекеттік тарапынан балаларды қорғау үшін нақты шаралар қолға алуыны қажет екенін атап өтті. Біздің алдымызда жас өспірімдерді рухани адамгершілік тәрбиелеу мәселелері ерекше назар аударуды талап етеді. Бұл процестегі ең жауапты рөл ата-аналарға, отбасына жүктеледі. Ақпарат және қоғамдық даму министрлігі отбасылық құндылықтары нығайту, жас отбасыларды қолдау, сондай-ақ отбасыларды жиі кездесетін проблемалық мәселелерді зерттеу саласында кешенді жұмыс жүргізуде. Елімізде жыл сайын отбасы мәртебесін ата-аналардың бала тәрбиелеудегі жауапкершілігін нығайтуға бағытталған мерейлі отбасы ұлттық байқауды өткізіледі. Осы жылдар ішінде конкурсқа Қазақстан барлық өңірлерінен 20 мыңға жуық отбасы қатысты. Әкелердің бала тәрбиесіндегі рөлін арттыру мақсатында әкелер институтын қолдау бойынша жұмыстар белсенді жүргізілді. Жыл сайын әкелер форумы ұйымдастырылады. Сондай-ақ отбасылық демография саясат бағыты бойынша жыл сайын гранттық жобалар іске асырылуда. Былтырдан бастап президентіміз Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың бастамасымен тәуелсіздік ұрпақтары гранты тағайындалды. Жобаның негізгі мақсаты дарынды қазақстандық жастардың жаңа батыл серпінді ғылыми және шығармашылық бастамаларына қолдау көрсету. Биыл 33 жеңімпазға 3 миллион теңге көлемінде грант берілді. Жеңімпаздар қатарында мектебінің 4 оқушысы бар. Олар 10-шы сынып оқушысы Алматы қаласындағы Асқарова Диана, 9-шы сынып оқушысы Жанұзақова Дина, 10-шы сынып оқушы Ботбаева Нұрсая және 10-шы сынып оқушысы Рахымжанов Уалихан. Министрлік өз құзырет шегінде балалар жылында атқарылған шараларға ақпаратты қолдау көрсетті, балалық шақ мәселелері бойынша ақпараттық түсіндіру жұмыстарын жүргізді, үкіметтік емес ұйымдармен бірлесіп әлеуметтік жобаларды іске асырылды. Жалпы елімізде жетім балаларға толық емес және көп балалы отбасынан шыққан балаларға көмек көрсету бағыты бойынша 110 үкіметтік емес ұйымы жұмыс жасайды. Министрлік грант қаржыландыру шеңберінде мүмкіндік шектеулі балаларды бар отбасыларды әлеуметтік және психологиялық қолдау жобасын іске асырылды. Оның жобаны ерекше қажеттіліктері бар балалар мен олардың ата-аналарына жеке психологиялық, педагогиялық көмек және жеке өзі дамыту бойынша ынталандыру жұмыстарды жүргізілді. Жалпы 2 мыңнан астам адам қамтылды, 100 мыңнан астам адамға консультация көрсетілді. Ата-аналар мен мамандар үшін бірқатар тренингтер өткізілді. Мүмкіндігі шектеулі балалардың тәрбиелеп отырған ата-аналармен жеке және топтық консультациялар ұйымдастырылды. 100-ден астам ата-аналарға жеке кеңес берілді. Қазіргі балалардың біраз уақыты интернетте өткізіп, кеңістіктен ақпарат алу қалыпты жағдай, пайдасымен қатар зиянды жақтарын да ескерген жөн. Әлеуметтік зерттеулерге сәйкес ата-аналардың 71% балаларды тәрбиелеу процесінде балалардың гаджетке, әлеуметтік желілерге, интернетке тәуелдігі өзекті мәселе деп санайды. Осы мәселе ескеріліп, гранттық қаржыландыру шеңберінде жастар мен балалар арасында интернетке тәуелдік пен құмар ойындардың алдын алу әлеуметтік жобасы іске асырылды. Жобаның мақсаты
жастарды интернет кеңістікке қауіпсіз жүріс-тұрыс ережелеріне үйрету, интернет тәуелділіктің және құмар ойындарға алдын алу үшін жағдай жасау болып табылады. Жоба аясында мынандай жұмыстар жүргізілді. Жастар мен балалар арасында фокус-топтардың сауалнамасын ұйымдастыру және өткізу, интернетке тәуелділік, құмар ойындарға және кибербуллинг деңгейі жоғары өнерлерде анықтау үшін өнерлерде үйлестірушілер тағайындалды. Олар өз кезінде 500-ден астам адамның қатысуымен 34 фокус-топтық талқылаулар өткізді. Ақпараттық курстар мен жобаларды іске асыру, жастарды интернет кеңістікке қауіпсіз жүріс-тұрыс қағидаларына оқыту, кибербуллингтің, интернет тәуелділіктің және құмар ойындарға тәуелділіктің алдын алу бойынша ақпараттық түсіндіру материалын әзірлеу мақсатында бейне нұсқаулар әзірленді. Және ұйымның әлеуметтік желілеріндегі парақшасында жарияланатын болды. Желде құмар ойындарды бар сайттарды анықтау бойынша мониторинг жүргізіліп, нәтижесінде пайдаланушының ата-ана бақылауы және кабинеттерінде бұғаттауға ұсынылған 16 сайт анықталды. Қолайсыз мазмұнды қамтитын және бұғаттауға ұсынылатын сайттарға қара каталогы құрылды. Интернет тәуелділіктің балалар және жастарға арналған кибербуллингтің алдын алу бойынша онлайн курс әзірленді және өткізілді. Оған өңірлерден 200-ден астам адам қатысты. Онлайн курсқа қатысушылардың орташа жасы 17 жасты құрады, ал барлық қатысушылардың 80% бұрын кибербуллинг пен интернетке тәуелділіктің алдын алу бойынша онлайн оқытуға қатыспаған. Онлайн курсқа қатысушылар курстан өткендігі туралы сертификаттарда ие болды. Сондай-ақ, балалардың қолдау мұнымен тоқтап қалмайтын, бұл процесс келесі жылдара да жалғасатын болады. Жалпы балалардың қорғау Қазақстан Республикасының конституциясында бекітілген, бұл барлық мемлекеттік органдардың, сондай-ақ, азаматтық қоғам институттарының тұрақты және жүйелі жұмысы. Назарларыңызға рахмет. Рахмет. Ендігі сөз кезегі Қанат Жұмабайұлына беріледі. Қайырлы күн, құрметті әріптестер, құрметті бұқаралық құралдар өкілдері. Ең алдымен ақпарат және қоғам даму министрі осы бала жыны ақпаратты қолдау мақсатында жүйелі жұмыстар жүргізілді. Ең алдымен медиа жоспарды әзірлеп, соның аясында 30-ға шақты ірі-ірі жобаларды іске асырды. Яғни осы балалар жылын ақпараттық қолдау жылының аясында. Атап айтқанда, мысалы, бізде мемлекеттік арналарда хабар арасында ең маңызды жобалардың ішінде ол «Подари детям жизнь», немесе Қазақстан телеарнасында «Жан жылу» бағдарламасы өтіп жатыр. Солар арқылы біздің сәбилерге, балаларға нақты жедел көмек қолдау көрсетілді. Бұған қоса бізде мысалы Қазақстан арнасында «Қазақстан дауысы» ұлттық жобасы өтті. Соның аясында 8 жастан 14 жасқа дейін біздің дарынды балаларын өткізіліп, соның өнерін тамашаланық бәріміз. Бұған қоса талпын бағдарламасын жасөспірімдер мамандық таңдауға бағыт көрсетіп, әр саланың мамандарын еліміздің түкпір-түкпіріне шеберлік сабақтар өткізілді. Жалпы айтқанда, мемлекеттік қолдау арқылы бұқаралық құралдар алаңында бізде ең бастымен 4 деректі фильм, 20 серия сұратын сериал, және басқа да балаларға қатысты контент әзірленді. Өздеріңізге мәлім, ең басты бізде балалардың арнасы, балапан арнасында бір қатар үлкен жобаларды өтті. Оның ішінде Open Air жобасы, мынау біздің жаз уақытында елімізден түкпір-түкпір өңірлен келген балаларымыз осы қатысып, өз өнерін көрсетіп, өзінің қабілеттерін паш етіп, сондықтан үлкен-үлкен жоба болды. Бұған қоса, қазіргі жастардың, балалардың интернетке қызығушылығын білдіруде білгендіктен, біз көбінесе жобаларды мынау әлеуметтік желі арқылы өткіздік, немесе интернет сайттарда өткіздік. Мысалы, ел кезет порталында балақай айдары ашылды, барлық
біздің балаларымызға қатысты тиісті ақпарат орнатылды, ағарту контенті әзірленіп, сол жерге бұған қоса Байгениус интернет-портал ресурс және YouTube арнасында анамның құрбысының балалар монолог жаңына жобаны шығу ұйымдастырылды. Яғни біздің ең басты мақсат, мынау біздің ақпаратты қолдау тек қана мынау дәстүрлі бұқаралық құралдардың арналарында тек қана шектелмей, жалпы әлеуметтік желілерде жұмыс жүргізуде. Бұған қоса биылден бастап Тиджи Николодиум арнасы қазақ тілімен толығымен жұмыс жасалуда. Яғни бұл үлкен бұқаралық әлемдік мультипликация шығаратын каналдарын қазақ тілінде шығылды. Үлкен біздің мынау анимациялық, әсіресе балаларға қатысты анимацияның қарқын дамын үлкен септігін тигізеді деп есептейміз. Бұған қоса біздің министрлік ақпараттық қолдау ретінде уәкілетті орган болғандықтан біз бұған қоса әлеуметтік желілерді мониторинг ретінде үлкен жұмыс атқарылды. Соның ішінде мысалы жастардың санасына ұлайтын есірткі, психотроп заттарды, порнография, қатыгездік мен суицидті насихаттау, балаларға зорлық-зомбылық қатысты контентті бұғаттауға және оны шектеуге біраз жұмыс өткізілді. Тек қана осы 22 жылдың ішінде 6000-ға жуық материалдар анықталды. Соны көбісі бұғатталып, немесе шектелді. Жалпы балалардың контентінің дамытуға қатысты тек қана осы жыл емес, келесі жылда жоспарлыда жүйелі нақты іс-әрекеттерді жасауға дайымыз. Баяндама аяқталды. Рахмет. Рахмет. Құрметті әріптестер, енді сұрақ-жауап бөліміне өтеміз. Бір журналист екі сұрақ қағидасы бойынша жұмыс істейтін боламыз. Бірінші сұрақты онласын Дарибек Астана ТВ телеарнасынан жіберіпті. Балалар жылында ауыз толтырып айтарлықтай қандай жаңалық болды? Тек шаралар өткізумен шектелген сияқты көбі. Бала үшін, баланың болашағы үшін қандай бастама қолға алынды? Рахмет сұрағыңызға. Негізгі балаларды қорғау, балалармен жұмыс жасау бұл кешенді жұмыс, бұл барлық мүдделі мемлекеттік органдар, жергілікті атқарушы органдар жұмыс істеліп жатыр. Мысалы, денсаулық сала бойынша тегін скрининг жасалып жатыр. Оқу ағарту министрлігінің тарапынан мысалға мектептер салынып жатыр әр өңірлерде, әр аймақтарда. Бұл негізгі кешенді жоспар, кешенді жұмыс. 27 желтоқсанда оқу ағарту министрлігі бүкіл балалар жылы жалпы қорытындысы береді. Соған бүкіл ақпаратты сонда журналистер, бұқаралық ақпаратта өкілдері алады. Рахмет. Жақсы. Я рұқсат етсеңіз, мен де қосып жіберем. Өте маңызды сұрақ. Шын мәнінде біздің әріптесіміздің сұрағаны дұрыс. Нақты жоспар, нақты нәтиже күтеді бізден. Сондықтан нақты осы нәтиженің бірі ол мынау кибербуллингке қатысты заңның қабылдауы. Ең алдымен бұл жерде біз нақты түсіну керек, біз қазіргі таңда зорлық, зомбылық көбінесе әлеуметтік желілерде көбейді. Әсіресе балаларға қатысты ол зорлық-зомбылық әрекеттері көбінесе неге әкелуі мүмкін? Өкінішке орай суицид әрекеттерін әкелуі мүмкін. Сондықтан бізгі таңда, қазіргі таңда біз осы мәселені қолға алып, заң аясында ірі-ірі платформаларының ішінде мынау Meta, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, соның ішінде барлықтарымен іс-әрекет орнатылды. Осы үлкен әлеуметтік платформаларының басшылары бұл мәселені мойындайды. Және осы бағытта жұмыс істеуге дайымын. Яғни осындай іс-әрекеттер болған кезінде оны осы парақшаны немесе тіпті тұтынушыны пользователді бұғаттауға немесе шектеуге толығымен мүмкіндік бар. Менің ойымша бұл үлкен жетістік, сондықтан осы бағытта жұмыс жалғастыруда. Рахмет. Рахмет.
Аида Батухан, бақ кезеттен өзінің сұрағын жіберіпті. Елімізде балалардың құқығын қорғау қаншалықты жүзеге асып жатыр. Қазір балалардың зорлық зомбылықтың құрбаны болуы көбейді. Осындай проблемалармен қалай күрес жүргіп жатыр? Бұл сұраққа сіз енді жауап бердіңіз. Толықтырам десеңіздер. Рахмет. Негізгі біздің министрлігі, оқу ағарту министрлігімен бірлесіп, және денсаулық министрлігімен, еңбек министрлігімен, ішкі істер министрлігімен бірлесіп, өмірлік қиын жағдайын туындау қауіпті бар аймағы отбасылар мен адамдарға көмек көрсету мәселелері бойынша ведомстволық аралық өзара іс-қимыл алгоритм әзірленді және бекітілді. Кәмелетке толмағандарға қатысты зорлық-зомбылық әрекеттеріне ден қою үшін кәмелетке толмағандарға қатысты зорлық-зомбылық және қатыгез қарау фактілерін анықтау және олармен жұмыс істеу бойынша ведомстволық аралық өзара іс-қимылы жөніндегі басшылықты бекітілді. Сол басшылықтымен біз нұсқаулықта барлық мүдделі мемлекеттік органдардың әрекеттері жазылған. Рахмет. Жанар Тердалина, BS News, KZ, направила к нам свой вопрос. Расскажите обстоятельства гибели трех детей в Мангистауской области. Их нашли повешенными вместе с родным отцом. Проводилась ли какая-либо проверка этой семьи? Эта семья была благополучной или неблагополучной? Поступали ли к вам ведомства сигналы о проблемах в этой семье? Спасибо большое за вопрос. На самом деле сигналы о проблемах в этой семье именно в наше министерство не поступали, но по данным Министерства внутренних дел, по данному факту, в соответствии со статьей 105 Уголовно-процессуального кодекса ведется досудебное расследование, и вот в соответствии с Уголовно-процессуальным кодексом не могут разглашаться данные только с разрешения прокуратуры. Поэтому по этому вопросу, как бы, ну, и пока не будет завершено расследование, данные мы не можем предоставить. Благодарю. Дариға Ташенова, Хабар 24, сұрағыңыз бола ма? Сәлеметсіздер ме? Жалпы арт-спорт бағдарламасы жайында сұрағым бар. Балалар жылы болды, бірақ осы балалар жылында осындай осы арт-спорт бағдарламасына қатысты үлкен дау шықты десек болады. Жалпы оның шешімі жайлы айтып кетсеңіз. Рахмет сұрағыңызға. Бұл сұрақ біздің министрлігі құзыретке жатпайды. Бұл спорт және мәдени министрлігінің сұрағы. Түсінікті, рахмет. Рахмет, Дариға. Құрметті әріптестер, бұл соңғы сұрақ болды. Будет, да, вопрос, Сабина? Хабар 24, Сабина Балашкина. Подскажите, пожалуйста, такой вопрос интересующий. По поручению главы государства с 1 января 2024 года специальные счета по программе «Нацфонд детям» будут открыты на имя всех детей, которым не исполнится 18 лет. Вот. И в этом направлении МИОР планирует ли работать вот именно в направленности информационной, поскольку понятное дело, что у многих родителей будет возникать немало вопросов. Вы знаете, вы задали очень хороший вопрос. Почему? Потому что Министерство информации, в частности Комитет информации, должен доводить до каждого гражданина страны реализацию той или инициативы или поручения главы государства. Безусловно, мы со следующего года начинаем программу по освещению данного вопроса. То есть мы должны предоставить четкий алгоритм нашим гражданам, кому, как и когда будут начисляться соответствующие деньги, соответствующие суммы, и что для этого нужно делать. Мы, соответственно, с нашими коллегами с государственных органов, у нас это, я так понимаю, будет на стыке нескольких государственных органов, будем, мы уже проработали единый алгоритм, и всю разъяснительную работу министерство будет проводить уже с 1 января. Поскольку это, безусловно, очень важно социальное поручение главы государства, и нам нужно максимально точно и конкретно довести до каждого гражданина страны, каким образом это будет реализовываться. Спасибо. Спасибо большое. Спасибо.
Рахмет, құрметті әріптестер, құрметті спикерлер, бұл соңғы сұрақ болды. Уақыттарыңызды бөліп, еліміздің басы медиа алаңына келгендеріңізге алғыс айтамыз. Құрметті әріптестер, осымен біз баспасөз мәслихатын тәмәмдаймыз. Назарларыңызға рахмет.